Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Диана. Каналыма қош келдіңіздер! Достар, мен бүгін өте қызықты видео түсіретін боламын. Және де ол видеомның аты: бүгін мен «Игра в кальмара» атты серияның екінші сезонының бірінші бөлімін түсіретін боламын. Және де видео өте қызықты болады деген ойдамын. Сондықтан да міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Яғни бұл видеоны кішкене өзімнің ойымнан да қостым. Ал ендеше видеомды көп созбай, тезірек бастайық. Мә, осынша адамның барлығы қатысады ма, не, ойынға? Мен мыналарға міндетті түрде бұл ойын баланың ойыны емес екенін түсіндіруім керек. Ойын басталды. Бірінші ойын сендерде «Тише едешь, дальше будешь», яғни тыныш жүрсеңдер, тез жетесіңдер. Бұл ойынның шарты: кукла жасыл түс дегенде, сендер жүру керексіңдер, ал қызыл түсті айтқанда, сендер тоқтау керексіңдер. Ал егер тоқтап үлгермесеңдер немесе артық қимыл жасап қойсаңдар, сендер дәл сол уақытта ойыннан шығасыңдар. Түсінікті деп ойлаймын. Ал ендеше ойынға барайық. Мә, ойын да басталып қойды. Мен мыналарға бұл баланың ойыны емес екенін міндетті түрде түсіндіруім керек. Барлықтарың маған назар аударыңдар, маған қараңдар. Бұл ойын сендерге ешқандай да баланың ойыны емес. Егер де сендер ойынға бағынбасаңдар немесе ойын шарттарын орындай алмасаңдар, сендер мүлде жоқ боласыңдар. Сондықтан да ойынды осы жерден тоқтату керек. Эй, сеньорита, знаешь, кто я? А я должна? Нет, не должна. Зато сейчас можем познакомиться. Сколько тебе лет? Ты ко мне клеишься? Для тебя веселья теле будет мало. Ты орхидея, мой beautiful flower. Разноцветный, I'm legend Thanos. Прошу меня, не избегай и подари мне green light. I like you. Зеленый свет. Жүріңдер, болыңдар! Тоқта, тоқта, тоқтаңдар! Қызыл түс. Сеньорита, сенің ана жеріңде ара тұр. Ха, ара? Ара дейсің бе? Иә, ара. Қимылдамаңдар! Ешқайсың қимылдамаңдар! А! Мүлде қимылдаушы болмаңдар. Жасыл түс. Тезірек жүріңдер, аз минут қалды. Қызыл түс. Тоқтаңдар! Мүлде қимылдаушы болмаңдар. Жасыл түс. Болыңдар, тезірек өтіңдер. Знаешь что? Ешқайсың қимылдамаңдар. Қызыл түс. Жасыл түс. Бұл қызыл түс. Жасыл түс. Жүр, жүр, жүр. Мынаны алып келейік. Уф, үлгердік. Ешқандай адам қалмады. Болды, үлгердік. Енді келесі екінші ойынға аттанатын боламыз. Мені тыңдаңдаршы, бұл сендерге ешқандай да баланың ойыны емес. Біз бір ауыздан барлығымыз осы ойынды бір жолата тоқтатуымыз керек. Барлығымыз жоқ дегенді таңдауымыз керек. Сендер екінші раундқа келдіңдер. Бұл ойында я немесе жоқ, яғни яны таңдасыңдар, егер ойынды ары қарай жалғастырасыңдар. Ал жоқты таңдасыңдар, ойын ары қарай тоқтатылады. Ойынды тоқтатайық. Оны тоқтатудың не қажеті бар? Ары қарай жалғастыра берейік. Иә, бұл қаржы түкке де жетпейді ғой. Бұны не істейміз біз? Бұндай ақшаны біздің еш жерімізге жетпейді. Одан да әрі қарай ойынды жалғастырып, ақшамызды көбейтуіміз керек. Біз осынша адамға бөлсек, ақшаның түгі де қалмайды ғой. Иә, мен де келісемін, ойынды ары қарай жалғастырайық. Неге түсінбейсіңдер? Тоқтатайық ойынды. Керісінше, бізге жалғастырудың түкке де қажеті жоқ. Болды, доғар, тоқтат. Одан да таңда. Ал ендеше, ойыншылар, ары қарай таңдайтын боласыңдар. Мен ойынды тоқтатуды таңдаймын. Мен де жалғастырғым келмейді. Мен жалғастырамын. Мен жалғастырмаймын. Жалғастырмаймын. Мен жалғастырамын. Келесі келе беріңдер. Мен жалғастырамын. Мен жалғастырмаймын. Енді сендерде 50 де 50. Соңғы кім таңдайды? Егер де ол жалғастыруды таңдаса, ары қарай жалғасатын болады. Егер де ол жалғастырмаймын дегенді таңдаса, ойын дәл осы жерден тоқтайды. Қандай таңдасам болады? Мен ойынды ары қарай жалғастырамын. Ойын енді ары қарай жалғасатын болды. Сендердің бүкілдерің бұл ойыннан тірі шығады деп айта алмаймын. Бұл сендерге баланың ойыны емес. Не болса да, бәрібір емес па? Бізге осы жерден ойынды тоқтату керек еді. Жоқ, жалғастыру керек. Бізге мына ақша бізге түкке де жетпейді ғой. Ал сендерге бұл жай ойын емес. Бұл ақшаны біз қай жерге құрта аламыз? Осы жиналған ақшаны біз еш жерге де құрта алмаймыз. Достар, осымен видео аяқталды. Соны көргендеріңізге көп-көп рахмет. Екінші бөлімі шығатын болады және де тағы да алдағы уақытта қандай видео түсіретінін, соны да міндетті түрде комментарияға жазып кетуді ұмытпаңыздар және де міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ендеше, сау болыңыздар.